Бүгін сіздермен өте дәмді әрі әдемі мясной пирогтың рецептімен бөлісетін боламын. Қамырына 400 грамм ұн, 1 жұмыртқа, 1 ас қасық шекер, 1 шай қасық тұз, 15 грамм дрожж, 100 грамм сұйық май, жарты стақан сүт, жарты стақан суымызды қосып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз дайын, 1 сағатқа демалдырып қоямыз. Начинка дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге куриная грудка, картоп, пияз, тұз, бұрыш, паприка керек болады. Барлығын жақсылап араластырамыз. Дайын болған қамырымызды жайып, дәл ортасына начинкамызды салып, тегістеп, жан-жағын көлденеңнен кесіп, дәл видеодағыдай өріп шығамыз. Жұмыртқаның сарысын жағып, кунжутымызды сеуіп, қызып тұрған пеште 45-50 минуттай пісіріп аламыз. Мясной пирогымыз дайын, өте дәмді болып шығады. Ас болсын!